Ауылдан қалаға көшу динамикасы артып келеді. Тамыздағы статистикалық деректер елді мекен тұрғындары ел халқының 38% екенін көрсетті. Қазақстандықтар 19 миллион 644 мың адам болса, соның 12 миллионнан астамы қалада шоғырланған. 7 миллион 500 мыңы ауылда тұрады. Шалғайдағы көпшілік Алматы облысына қоныс аударатын көрінеді. Онда көшіп келгендер саны 1 миллион 600 мыңға жетіпті. Ал халқы тығыз орналасқан қалалар тізімінде Алматы бірінші орында. Ондағы тұрғын 2 миллионнан асады. Бір жылда 100 мыңға жуық халық қосылып, тұрғыны 1,3 миллионға жеткен. Нұр-Сұлтан тізімінде екінші орында. Шымкент халқының саны 1 миллион 100 мың адам. Ішкі көші-қон әсерінен қала халқының саны азайған өңірлер көшін Қарағанды бастап тұр. Бір жыл бұрын қарағандылықтар 1 миллионнан асса, қазір облыс орталығында 921 мың адам тұрады. Пускать на самотек процесс урбанизации тоже не есть. Урбанизация процессын өз бетімен бастау дұрыс емес. Бүгінде ауылдық жерлерден қалаға, мысалы, Нұр-Сұлтан қаласына келетін азаматтар қызмет көрсету немесе құрылыс саласында жұмыс істейді. Бұл адамдар қиындықсыз жұмысқа орналаса алатын екі негізгі сала. Бірақ мұнда жалақы тиісті түрде төленбейтін жайттар жиі кездеседі. Сонымен қатар урбанизация нәтижесінде біз қаланың абаттандырылмаған аймақтарында қоныстанушыларды көбейтіп жатырмыз.